Бір дұға бар, өте керемет дұға. Тек осы дұғаны айтсаңыз, Аллахтан ештеңе сұрамай, осы төрт ауыз сөзді тоқтамай азаннан кешке дейін айта беретін болсаңыз, Аллах Тағала действительно сізге ризық несібені береді, 100%. Отзывтар өте керемет. Соның ішінде бір отзыв келді бір апамнан. Кеше түнде сөйлестік. Сол апамның сол дұғаны айтып жүріп, өмірі қалай өзгеріп жатқанын, ризық несібелерінің қалай келіп жатқандарын хатпен жазып жіберген. Соны бірге оқиық. Видеоның астында, видеоның осы видеоның соңында сол дұғаны мен жазып кететін боламын. Ол өте керемет дұға. Дұғаның тәртібі қандай? Біз дұғаны азан кешке дейін айта береміз тоқтамай. Арнайы дәрет, арнайы уақыт керек жоқ оған. Сондықтан азан кешке айта береміз тоқтамай. Және де хайыз келген кезінде де, иә, айлық қонақ келген кезде де біз оны айта береміз. Қандай дұға екенін қазір бірінші отзывын оқып алайық, содан кейін дұғаны түсіндіретін боламын. Ал енді дұғаға келетін болсақ, дұға мынандай: Аллахумағфирли, уархамни, уаафини, уарзукни. Оның мағынасы, оның жазылуын келесі стористе көретін боласыздар. Видеода тіркеп, жазып кетемін. Енді достарыңызға таратып, лайк басып, бір бірлеріңізге себепкер болып, осы видеоны таратыңыздар. Менің Ютуб каналыма міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар, лайк басыңыздар, достарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Инстаграмға тіркеліп қойыңыздар, астына қойып кеттім. Сұрақтар бойынша Инстаграмға маған жекеге жазасыздар. Сол жерде Инстаграмда менеджердің номері бар, соған жазасыздар. Сұрақ бойынша адамдар өте қырғын. Сіздер де сұрақтарыңызды қойыңыздар, сіздерге тегін менің Ютуб каналымнан видеолар жіберілетін болады.